Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллах, вассалату вассаламу аля расулиллах. Масхаб ұстану дәл қазіргі заманда бұрынғы күні бүгінге дейін келіп кеткен уақыттар секілді ауадай қажет. Неге десеңіз, масхабсыз яки ұстаздарсыз берілген пәтуасыз адам баласының өз пайымы жетпегендіктен адасып кетуі оп-оңай. Мәселен, қазіргі заманымызда көрініс тауып атқан әртүрлі топтардың, адасқан топтардың сол тікелей дәлел бола алады. Себебі осындай топтар ертеректе болмаған. Қарасаңыз, осы жастардың арасындағы масхаб ұстанбаймын, тек қана сүннетпен жүремін, кімнің дәлелі, қай жерде айтты деген нәрселердің бәрі жаңылыс. Осылар біздің арамызға ыдыраушылық, бір-біріне деген келіспеушілік, бір-біріне деген сүйіспеншілікті артқызбай, керісінше бір-біріне деген сол жауыздықты артқызатын нәрселердің біреуі деп есептеймін. Мысалға, аптекаға кірсеңіз, аптекада миллиондаған дәрілер бар да. Ол дәрілерді барып мен ауырдым, осыны іше берем десеңіз, онда жаңылсас. Онда ауруыңызға ауру қосасыз. Ол дәріні кім береді? Сізге рецепт жазып беретін доктор бар. Докторға барасыз, доктор сізге мына дәріні таңертең ішесін, түсте ішесін, кешке ішесін, мына уколды екі мезгіл салдырасын деген секілді сізге рецепт жазып береді. Дәл сол секілді Құран кәрімде миллиондаған аяттар, мыңдаған аяттар және мыңдаған хадистер бар. Солардың ішінен мен өзіме керегін ғана алып, мен масхаб ұстанбаймын, өзіме керегін ғана алып, соменен амал етемін деу, бұл ақылға сыймайтын және бізді адастыратын, бағана жоғарыда санаған кері әсерін тигізетін, жайларға алып келетін жайттардың бірі осы. Сондықтан масхаб ұстану керек. Ол кісілер секілді мүжтахидтер болды бұл кісілер. Сол мүжтахидтер секілді біз өз басымызбенен, өз мына білімімізбенен тура жолды тауып кетуіміз өте қиын. Діни пәтуаларды, соның ішінде діни пәтуаларды тауымыз өте қиын. Бұл ғалымдардың, бүкіл ғалымдардың мойындаған, жаңағы мүжтахидтердің мойындаған жолын масхаб деп айтамыз.